Бәріне сәлем, Меруерт ханымның студенттері. Бүгінгі сабақ сіздермен таргет болады. Мен арнайы новичоктарға арнап, ең оңай тілде барлығы түсінетін 4 сабақтан тұратын таргет туралы сабақ дайындап қойдым сіздерге. Өзім таныстыра кетсем, менің есімім Мақсат болады. 5 жылдық опыты бар таргетолог, маркетолог маманымын. Осы уақытқа дейін 100-ден астам кәсіпкерлермен бірге жұмыс жасағам, сәтті жұмыс аяқтағам. Былайша айтқан кезде барлық нишамен жұмыс жасап көргем. Бізде 4 сабақтан болады таргет сабақтары. Бірінші сабақ ол бізде таргет деген не? Таргеттің ішкі настройкасы. Екінші сабақ креатив жасау. Үшінші сабақ таргет жіберу. Төртінші сабақ таргет аналитика. Получается, біз бірінші сабақта полностью таргеттің не екенін түсініп аламыз. Таргеттің қалай жасалады, таргет дегеніміз не? Осы нәрсені базово түсініп аламыз. Екінші нәрсе креатив жасау. Получается, қазіргі таңда қалай креатив жасаймыз, қалай рекламаға жіберетін видео немесе баннер жасаймыз, оған идеяны қайдан аламыз, қалай өзіміз ойлап табамыз ол нәрсені деген сұраққа жауап аламыз. Үшінші сабақта уже таргетті біз не екенін білдік, рекламаға жіберетін фото-видеомызды дайындап алдық. Және уже таргет жібереміз. Таргетті қалай дұрыстап жіберу керек, мен соны үйрететін боламын. Таргетті Инстаграмға именно. Одан кейін төртінші сабақ уже таргет аналитика воронка. Получается, жіберген таргетімізді қалай аналитика жасаймыз. Ол дұрыс результат беріп жатыр ма, бұрыс результат беріп жатыр ма, оны дальше мықтырақ жасауға бола ма, слабырақ қылып жасауға бола ма, соның барлығын зерттейміз. Таргет дегеніміз не? Таргет дегеніміз бәріміз қазіргі таңда Instagram, TikTok, YouTube бәріміз көреміз, социальный сет қолданамыз. Соның ішінде бізде рекламалар шығады. Подробнее батырмасын басыңыз, бізге жазылу үшін, жеңілдікпен жазылу үшін подробнее батырмасын басыңыз, жеңілдікпен алып үлгеру үшін, тапсырыс беру үшін подробнее батырмасын басыңыз деген сияқты рекламалар шығады. Осы рекламаның барлығы бізде таргет жарнамасы деп айтылады. Қазіргі таңда ең эффективный реклама ол бізде таргет. Не себепті? Бұрынғы таңда біз рекламаны қалай жасайтын едік? Брошюра тарататын едік, немесе телевизорға реклама шығаратын едік, немесе газеттерге реклама шығаратын едік, баннерлер ілу арқылы реклама жасайтын едік. Ал қазіргі таңда олар уже ескірді. Қазір бізде рекламаның жаңа түрі қолданылып отыр. Ең эффективный. Не үшін ең эффективный? Себебі қазіргі таңда бәріміз социальный сеттерде отырамыз. Instagram, TikTok болсын. Адамдардың бәріне удобно болады. Сол рекламаларды сол социальный сеттерге шығарған. И бәріміз оны көреміз. Сол жақ ең эффективный вариант болып саналады. Таргет дегеніміз қысқаша осы. Енді таргет жіберу үшін бізге не істеу керек? Таргет жіберу үшін бізге ең алдымен Facebook керек. Получается, егер сіздердің Facebooktарыңыз болатын болса, жақсы, болмайтын болса, жаңадан ашып қазірден дайындап қоя беріңіздер. Получается, реклама жіберу үшін бізге Facebook керек. Facebook'ыңыз жоқ болатын болса, жаңадан ашасыз. Facebook'ыңыз бар болатын болса, сол бары Facebook'ты қолдана берген дұрыс. Негізі Facebook'ыңыздың 2-3 ай ашылғаны болғаны жақсы. Барынша ескі Facebook қолданған жақсы негізі. Егер сізде аккаунт жоқ болатын болса, осы жерде создать новый аккаунт деген кнопка тұрады, осыны басасыздар. Өздеріңіздің имя, фамилия, мына жердегі толық информацияларды толтырасыздар, телефон номерлеріңізді жазасыздар и новый пароль жазасыздар. Сонымен сіздерде аккаунт ашылады. Получается, Facebook'қа кірдіңіздер. Facebook'қа кіргеннен кейін ең бірінші бізге істелу керек нәрсе, осы жерде оң жақ төбеде бізде аккаунт профиль тұрады. Осы жерден өзімізді басамыз. Және ең бірінші істелу керек нәрсе, ол Facebook'тың ішін біз толық толтырып шығамыз. Өзіміздің суретімізді қоямыз, тағы да дополнительный информациялар бар, соларды толтырамыз. Сурет қоятын кезде желательно өздеріңіздің түрлеріңіз көрінгені жақсы. Так, бізде сурет загрузка болды. Былай жақындатып, әдемі қылып қойып қойық. Келесі бізде добавить биографию. Алматы шықты, мен осы жерді таңдаймыз, сохранить. Және астыға қарай түсеміз. Болды. Желательно көбірек информация толтырған жақсы. Бірақ ең маңыздысы аватаркаға сурет қойып қоюларыңыз керек, және биографияға белгі бір нәрсе жазып қойғандарыңыз жақсы. Бірінші нәрсе кетті, аккаунтқа кірдік, аккаунтты реттеп алдық. Одан кейін уже бізде келесі нәрсе настрой, оң жақтағы өзіміздің суретімізді басып, настройки и конфиденциальность деген жер бар. Осы жерді басамыз. Одан кейін настройки деген жерді басамыз. И осы жерде центр аккаунтов деген жер бар. Осыны басамыз. Осы жерде бізде пароль и безопасность. Және осы жерде двухфакторная аутентификация деген жер бар. Осыны басамыз. Facebook. Және осы жерде бізге сіздің аккаунтыңызды қалай аштыңыз? Егер номермен ашатын болсаңыз, номеріңізге код келеді. Почтамен ашатын болсаңыз, почтаңызға код келеді. Соны қазір жазамыз. Бұл нәрсе не үшін керек? Чтобы аккаунт защищенности мықты болу үшін, аккаунтыңызға басқа адам кіре алмас үшін, немесе алдағы уақытта аккаунт банға кетіп қалмас үшін
осы нәрсенің жасалуы міндетті. Так, осы жерден біз уже SMS или WhatsApp деген тұрады. Басамыз. И осы жерге әр Facebook'қа жаңа устройстводан кірген кезде, например, мен мына телефоннан кіретін болсам, онда код сұрайды. Немесе жаңадан осындай бір ноутбукпен кіретін болсам, одан алдын кірмеген. Менен тағы да код сұрайды. Оның барлығы қауіпсіздік үшін. Например, осы жерде осы номер таңдайық. 819. Все, бізде осы шаг бітті. Получается, біз қазір Facebook'тың ішкі настройкасын бастапқы этаппен жасап қойдық. Базаға жасап қойдық, получается. Facebook'пен реклама жіберу үшін біздің аккаунтымыз дәл қазір дайын тұр. Осымен бізде бірінші сабақ аяқталды. Біз бірінші сабақта таргет не екенін түсіндік. Не үшін именно таргет арқылы реклама жіберу керек екенін түсіндік. Және Facebook аккаунт ашып, Facebook аккаунтымыздың ішін реттедік. Екінші сабақ уже бізде креатив жасау болады. Получается, келесі сабақта сіздер қалай рекламаға жіберетін видеоны жасау керек екенін үйренесіздер. Келесі сабақта көріскенше.